Баршаңызға сәлем, достар! Сіздерге мен, Бұлзыма. Бүгінгі видеода мен МКПде неге актив аз екенін айтатын боламын. Осы видео ұнап жатса, лайкін смело басып, арнаға тіркеліп кет. Ал біз көп созбай, видеомызға қарай кеттік. Гуте. Дискотека, это дискотека века. Эй, диджей, эй, битмейкер. Эй, уличный денсер. Шейкер, шейкер. Эй, патимейкер. Эй, Бірінші бізде туториал түсіретін адамдарға қатысты десем де болады. Мысалы, бір МКП туториал түсіреді және де ол ода өте көп просмотр мен өте көп лайк жинайды десем де болады. Және де оның туториалы бір адамға ұнайды да, оның каналына подписаться етеді, бірақ та басқа видеоларын көрмейді. Соның кесірінен оның активі құлап қалады десем де болады. Ал келесі бізде Ютубтың багы десем де болады, иә. Мысалы, сіздің подписчигіңіз сіздің каналыңызға колокольчикті басып қояды және де сіз бір новый видео салғанда, ол туралы оған ешқандай да сообщение бармайды, иә. Бұл Ютубтың багы немесе сіздің подписчигіңіз сіздің каналыңызға ешқандай да колокольчик баспаған. Соның кесірінен сіздің активіңіз былай құлап қалады десем. Ал келесі бізде контент ауыстыру десем де болады, иә. Яғни бір МКП болады, ол өзінің каналына Майнкрафт түсіріп жүреді, бірақ та бір күні ол өзінің каналына Free Fire түсіріп кетеді және де оның активі уже құлайды десем болады, иә. Неге десеңіздер, оның подписчиктері оның каналына Майнкрафт көру үшін подписаться еткен, ал ол болса Free Fire түсіріп жүр. Соның кесірінен оның активі құлап қалады десем де болады. Ал келесі бізде кетіп, қайтадан келу. Яғни бір МКПшдің өте керемет активі болады, бірақ та ол бір күні Ютубтан кетіп қалады. Сондықтан да оның подписчиктері одан отписаться етеді немесе каналын мүлдем көрмей кетеді. Бірақ та ол бір күні Ютубқа оралады, бірақ та оның активі уже, ну, енді жаман болып кетеді, себебі оның подписчиктері оны кетіп, қайтып келмейді деп ойлаған. Ал осымен біздің видеоролик аяқталды десем болады. Ал егер де сен осы моментке көрсең, комментарийға енді көк деп жазып кет, иә, көк деп жазып кет. Және де мен кім менің видеомды до конца көретінін білетін боламын. Ал сіздермен болған мен, Бұлзыма. Ал амандықта жүздескенше!